Черкесктен сөйлеймізгін яқшы осын байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Құлықшылық, білім, яуаплық, ұсталық қайсы заманда да ер адамның еңді бек көрнекілі қасиетлері болып саналғандар. Сондай қасиетлерді шексіз бізім ердесіміз Елмұрза Карасовқа келістірме болақ. Әлі Яслай құру тармағында істеп келген Елмұрза бүгінгі күнде салы республикамызға белгілі предприятиерің бірісі ПМК 44-те құлық өтіп келеді. Яңларды оға Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы құрушысы деген өрметлі атта берілді. Сонымен байланысты біз онымен расып, сөйлеспеге амал таптық. Береміз біздің кеңесімізді. Елмұрза, мұны текіне өнерде саға біздің Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы құрушысы деген икон өрметлі ат берділер. Қайырлы сәтке сол ат болсын, бізге қуанамыз. Сен мұны құрушының кеспісін сайлағаны орта мектепті құрылған заманда сайласын. Енді саулай яшауыңды Сол кеспімен байланысы болып кезін. Ақайты басынанған сөз отылар, қай заман басынанған сол ой, қай заман келісі? Бір 5-6 қаласта менің бүгін дәдем бар, ол да құрушы, Азамат Карасов. Мен соға қарап, соға құсияқ болып, сол заманларда көрген заманда, ең яңы басынатан заманда, сонда қолғасын. Ойша айтсын, пример сол, сонаған қарап, сол құсияқ болып, ярай танерма, сонын әйті таңдатты, мен де өзімге сон, құрушудың профессиясына өзімге сон, сары. 76 жылда школды құлғаннан жоң, филиал Саратовский политехнический институты деп айтып отырмыз, біздегі сөйлеге икон академияға оныңыз. Сонда, очень кешке оқитанына оқуға түсіп, 6 ел оқығанда оқығын, арна бірімен әрсін. Сонымен бірге күндіз қоғыл бұтан, кешке оқитан. Сонадан бердім, 76 жылдан бердім, сонымен алсаңыз. Елмұрза, сен мектепті құтылдың, институтты құтылдың, сен бірінші келе құлық өтіп басланерлерін қайсы елмірді асылдың өзің құлығыңыз? Ең біріншісі, мені сөйлігім, құлық өте танеріміз, ПМК 44 деп айтылады, алдын трест бар еді, отыз тұрғы деп. Сонда слесар монтажник болып, құлық өтке мен радиозаводта икон участок бар еді, строительный үйлер салатан еді, радиозаводтың, Черкесский радиозаводтың құлықшыларына үйлер салатан болып, сонда строительный участокта рабочий болып өткенмен каменщик болып. Институтты құтылғаннан соң ПМК 15 деп бар еді. Черкесте тамам мұны ПМК 44 деп отыстырайын, сонда мастер болып қолғы басыламын. Онадан соң біраз үйге үйіп келіп болып, 1173 деп бар еді, ПМК 1173 селестройдықы бізде шақарды еді. Сонда, ұшым үйге үйік болып келік болым ұзақ болды. Сочиге 2 елға командировка айырдылар, мен 2 ел Сочиде санаторий Ставрополе деп бар еді. Барықтықта сөйледі бар, салын атан еді, сонда қолатын санаторий салын. Оңнан қайтып, өзімізде, мен бұнда районда. Декабр 86-й год, 86-й жылдың соңында Сочиді құтылып қайтқанбыз, и сонан бері беттілемін. Елмұрза, міне 90-шы жылларда қырауымызда түрлі өстер басландылар, ондан соң мына ПМК 44-ші номерлі ПМК-ды сенің бебең басшылап басылады, Башир. Сонан бері сен өзіңде мен де қол көтетам борсын. Бүгінгі күнде 44-ші номерлі ПМК біздің республикамыздың алдышы предприятиелерінің бірісі болады. Міне сол алдышы деген атты сылап бармаға қиын болмайын. Көп құлықтарымыз бар болар. Қайтып озғарас сол құлықты. Етімсіл әрекеттің міне сырлары заттады. Құрылыс жалғыз етілмейді бір адаммен. Ол көп болып адам біргелесіп етпесең, бір-біріңе ярдамшысып, нетіп, етпесең, болмайды. Сонан себеп, коллективті құрама керек. Бас дегенде, құлқыны өзі туу, қайдан білейм, ақшасы туу, несі туу,
коллективті етпей керек басынан. Коллективдің тұғырыңды сенгенде адемлерің болып, білімлі адемлер болып, мына яс адемлер көп келеді бізге. Кеген-кегенге соны үйретіп, білім керек деп үйреніңіз деп күнде сайын. Не десең, оқу ма, оқуды қолыңа дипломды аңдан соң, сол көтерзатты да білетан болып болмайсын. Күндізен үйренме ерек, күндізен яңыз затларды, шыққанларды қарама ерек. Ялғыз өзің қарап тұтты, салай коллективпен сонтып үйренме ерек. Бізде міне өзің айттың, біз басылаған заманда салай техникамыз неміз ескейді мұнда. Сөйлі импортный техникада неде, яс яуқа ару қолғы теділер, біледілер. Ор білсе, бізге де еңіл олады қолғыт бе. Қылқыларын ары өтіп біліп, еткен затымды етіп, етсе де жүнгі еңіл болы. Біздің коллективіміз берік. Еріншеклер алдым не етіп айтқым көмейді, еріншеклер мұнда көп тұра алмайды. Құлықты сүйеті аңиясылар болады. Соның жүй, айтымында, ялғыз болмайды. Бір елей, бір бас, ноғайды талақау барды, талақауман үй салынған, мағын сөйледі, мен бір-бірісіне ярдамласадылар, ясылар, нау мен қолғым туы деп бөлмейділер, нетпейділер, сонан сөйіп еңіл болады, өнде болса, сен білетан, өзілері бір-бірісін сүйіп өріп, бір-бірісіне ярдамласып қолғы түселер, өзілеріне де еңіл болады, бізге де еңіл болады. Үйренмеге, ясыларды, бізден басқа қолыққа, республикаға кеткен ясыларды бар. Басқа ерлерден әрде, не десем білімі болса, өтірісіне де білетан специалистілер керек. Олар да үшерлер. Сен айтып өзінің білімлі специалистілер керек. Сіздің коллективіңіз яс. Мен білемін сізде, мне ПМК-да МТ-1 игі әдет құрылған, о қолайлы білімлі ясларды әнте сіз білімлерін өстіруге оқуға да ере. Сотыма оқума да кәрлейіз. Ем о адемлерді өзіңізде бір затпан сылапқа маға сүйесіз. Қолылары ұстады, білімлері болғанды, оқуға не еверіп, сөрін білімлеріне үстіресі затылы, қайтып етілі сіз затылы, қайда евересі кімлерді оқытасыды? Тек мұны етті яңы инженер пұтығымыз бір сұғын курсыды құлып кейін оқып, бұдасты бірінен өкі бақтан үйретен әдімден мен оқыдым. Айтқанымдай сөп, айтамын, күндөсі айын үйренмей. Не десең заман ауысады, құтырызатта технический прогресс деп айтылады ғайтымыз. Соға бір келіспей шалысасын. Сен айтуыңмен қайтып етесі дейтады. Бастенде адам өзі үйренгісі келмесе, оның сен бір деталі қосын. Қыстап етіп болмайды. Я да басына білдірмей керек. Онсыз болмайды деп айтып, үйретіп, көргізтіп тұрсаң, адам аңласа, өзі оқығысы келеді, білгім келеді деп. Аңламаған адамге, вообще, мен өзім оларға да айтсам, мен яс. Мен өзі яс деп айтып, өзімді бір көтере қартайып кеткенде көремін, мен артынан келетін ясыларға айтып тұрамын. Қардаш пен жолдастан соң, ең үлкен байлық ол білім. Білімің көп болды ма, сыйлы да ойлайсың, құлқыңда да сені өзілерін шақырақлар керекті ерге неге өскенде, карьера дегенде, өскенде неткенде амалың көп ойлайсың. Есі білімің болса. Білімің болмаса, сол ерде тұрған ерде ауыт баспай алдыға ер әлі құсында білмесең, алдыға ер үшін білім керек, білімге оқыма керек. Күндөй сайын шығады. Курсы бар болса, міне, біз ібереміз адамдардың ерте оқытпаған әтпеге, именно предприятиенің ақшасына несіне үйренген деп болып. Құры инженерні техникалерді де туы, қайдан водительдерді, экскаваторшиклердің ерте үйреткен дейін еткенде амалымыз болып көрсек, сонаға үйренмеге керек деп, орды да іберіледі, орға да қайдан білемін оқушын ақша төленмеген әтпе деп айтылма болса, таңқы көрі болса, нәте болса, организация ярдамласып, ақшады беріп оқытады. Байыз, бүгінгі күнде бізде
Вот массию гонер, я говорю, блин, массию гонер, бег по полоте сел камерасында. Ама мне еще лучшела, а я просто тракторист вернулся, экскаваторщик вернулся, олар, ну, я тебе говорю, да сиз лета не курим, мен мен мойымша. Бег я тебе, он, блин, мен мен, хутрусты, хайту это, институт, институт, как все, мен ойлан мен мен, арбер істе сыйлы, еті білет ана демлерді, мен бірерде кіріп қарайтаман, ететаман, сол мені алдыңы лицейлер нелер бар, бізде нетпейді, артынан ет алмайды, финансированиесі мен мойымша осал оларға, маны бұрынғы техника мәнемен қайты беретіксін, сөйлігінемен, айтамында импортный анда салай компьютер не менім өзім жерінің машинімнен несе бір-екі машин анда техника ішінде кондиционермен несімен қайдан білейін салай компьютер ма да аши алдыға барады анау мен не айтсаң мен кабинетімде несе де ана бір-екеулерім техникасын кабинасын іші ару комфортный насыщенный айтпайтын толған техника менден ауқор біреу болса анадан неяқтан салай дисплей а соға еті таң үйретпегі лицейлерде нелерде жоқ болса оларға қиын болады оранды бір зат оқып келеді онысын мында келгенде соны жаңадан үйретпе керек болады соның себеп сенің айтатын бағанен мынадан алдын айтқан сұрағыңа соның үшін жібермеге керек болады үйретпеге қаратпаған етпеге мынадай айтып айтайын рабочий специальность енді бек қиын неге екенін білмеймін неге осалғы қайын айтамын да әрбір істе білген адамге айтып айтады мына қойда барда басыңа салып жібересің деп сондай білетінарды сөйтіп ішілерінде тағы да айтқанымызға қайтамыз еткісі келген адамды үйретпей шалыспай керек болмаса бізде ғой мың ел ашақпыз да артымызда келеді міне мында қайда өктеммен міне ясылар кеткенмін сөйлеп ару хуту роберт деп бар яс біздің тоқтамыс ауылдан сөйле департамент капитального строительствода қолға деді мақтайдылар көрселер маға да айтса мынау сенің үйреткен ясыңнен деп айтса мен өзім ашы өктем болып прямо өзімдің балаларымға неткендей болып сөйтіп айтасың құрылту көп барында бізде яс міне сөйлеп бізде қолғатанар бар 10 жыл 12 жыл уже бір басылған болып бар жаңа басылғандар бар яңа институт құрылып келгендер бар үйренеділер біледілер не десе білгісі келеді білгісі келген адаммен құрылып кете еңіл де болады үйінде сүйініп сорын артынан еткің келіп тұрады анар ясты біраз аяқлары тез басылары менен несе тез соображать етеді соның себеп сорын артынан еткің келіп өзіңді яс бола бастайсың орын ішінде тұрсаң яс адам ішінде тұрсаң өзіңді яс боласың сол кенеде құлық сүйерлік қайдан яғни құлық білімге ұмтылысы бар затты менің ойымша әйелден келеді әйеліңді сен қайтып өстірген болсалар сол ойларды қабырыңшы ағытыларыңса үйреткен болсалар елбетті күтіріп тура айтып айттың басқа қосқандай затым жоқ сонымен менің ойымша сол сен аллаға шүкір әйеліңді тәрбие танимыз өзің туған өскен әйелің атаң анаң дегендей құлықшы берекелі сыйлы халық арасында сыймен пайдаланатын адамдар үйдегілер қайтып қарадылар сол міне екі яс әйелде башир де болсын сен де болсын ілмуза сосын құрушының жолын сайлағанда ата анаң деп ойлаған сені баширдің бас образованиесі ол строительство оның бір ол экономистке оқыған бухгалтер экономистке оқыған ол сөйлеу замандарда құрып білмей керек тұтты ақшатта санап білмей керек ақшат санап білмесең әдемілерге борышлық ойлайсың да қалайсың соның себеп бірге қосылып болғанмен производствоға алса ма анау финансымен алса да соның себеп ниетілге жоқ кеше кеш қаламыз құлықтан соң қайдан білейін анау
башылды мен де керек болса қайсы заман ойғаной деп не деп отпуске деп незет екенін деп ұтамыз бір ерде қайғырады ше үйлер ауыр арыса ата ана ес ата ана бұның аталар незет есін ол қайғырады арыған деп қиналады деп бір яңнан өктім бола бұр ше біз на дняда қайым наяшауда бір затқа қайтып айтайын осал болмай тиісілі болып өздеріне ұялтпағандай болып ете танытатыларымызға өктім бола бұрлар орда сол міне сөйлеп тағы да айттым оқып үйде арқамда аманда білім білім оқу білім деп тұрады ана әнелер көтере кішкейден басымызға бұрын немен кіргізгендей тесіп кіргізгендей етіп олар айтқан зат сенің өзің әйеліңді өзің әулетлеріңе айтпа шалсасың шалса мана ше ау бір екеулер оқуды бір не деп санайды қайтып айтайын диваншық диваншық дейді санайды мен кете тұрған заманда екі балада кете тұрғанда сіз құлыққа барасыз деген білім мама құлық ол ауыр құлық шалысып білім алып құлықты құлығыңызды етіп қолыңызға бос қағып тұрып та білетан болып бір зат білетан болып шықсаңыз яшаңыз ары ойлақ білмесеңіз аше иванға сіз да қайтқасыз онан соң яжауыңызда да өзіңізге қиын болақ қып сөйтіп үйретіп та мен мақам апам сөйтіп үйреткен мен де оларға сөйтіп үйреткен мен турасын айтсаң ең басында бесінші класстан соң ең бірінші жыл бір ай язда құлық өткен совхоз бар еді бізде біле болсаң сонда ақам мені әкетіп бір ай құлық өтіп онан соң енді қалайын та дедім бір ай биылға болақ ендігі каникулым болсын деп онан соң жыл сайын баратаным жыл сайын екі айды оқыты бір ай каникул болып тұратаны бұл нетіп ұрысып үйретпей таны бір күнде ұрысып үйреткен жоқ күнде сайын айтып нетіп етсең нетіп болақ нетіп етсең нетіп болақ деп сөйтіп үйретіп бір орындаған кезде қайын білемен бек бақырып соғып нетіп деп ондай затты мен үйде көрген жоқпын ақамнан апамнан сенің мынадай жетімістер тапқаныңа олардың үлкен үлесі бар деп сен санайсың ор болмаған болса басқа бір затты да ойлақ өзі олар айтамын да білім еткен затыңды таза етіп етпей керексің сөйтіп үйреткендер іс орнында сыйы ақында Эльмирза Карасовтың коллегаларының сөздері шатылайдылар. 44-ші номерлі ПМК-дың прорабы Рустам Мамбетов бұлай дейді. Рустам, мне сөйлегі заманда мына ПМК 44-ші номерлі біздің республикамызда да оңысында да бейгару белгілі неде сен өзінің етіптаған құлықлары көре, түзетіған объектілері көре, сұтым алды, шорынанда алады. Коллектив ақында айтқанда, сен мұндан ешінші елді құлық өтіп келесінде, қайтып түзілі түсінің құлығымыз? Мен на коллективте уже бірге сеге құлығы тіп сайылма өлі, 2006 жылдан бәрті әтімін, как раз мені октябр айында түскөнем, мені октябр айында, менде 6 октябрде уже 10 ел өлі мұнда құлығы тітаным. Мен мұнда естіп кейінім, Эльмирза Владимирович ару организацияда ару келістіріп құлығы тіп есткені. Сонымен бір елдасымна кеңесіп, сонымен айтташы Рустам ару организация, менде құлық етемен, мұнда келсен ару болып әттіп. Сон мұнда түс көрім ұжы ғанел болады. Сон Эльмирза Владимировичтың қолында құлық етемен. Ару начальник, қайту айтылады, строгий, но справедливый. Да, сұрамады, кеңес бегеді, сау осын, любой заматын тамағат етіп, любой заматын білгенін айтып, үйретіп, ярдамын етіп, сөйтіп бірге құлық етемін, бір жүрде шылдан берді. Алған саумасы қайырлы болсын, әйеліне берекет әкесін, денсаулығы берік болсын, соны арты тағы үлкен саугаларға тиісілі болғандай, Эльмирза Владимирович, Аллах етсін.
Бүгінгі күнде Эльмурза Карасов кеспілі специалист қылық өткен ерінде ноғай айтқандай оның басы да сыйы да бар. Ама әрбір адемге де құлықтан басқа айел елулықта керегеді. Айелер Эльмурзада да түзем оның алал, ян қосағы Галя, екі алтындай қызлары емесіп келатырған иенлері де бар. Бүгінгі күнде біз сосы сыйлы ердесімізге тек тынышылықты, ем ұзақ өмірді сағынамыз. Достар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен болсам сізбен ертеңге дейін аманласамын. Тыңдаңыз бізді күн сайын 12 сағат 11 дақиқада. Жақсылықпен қалыңыз.